Науқаста физикалық осмотр жасаған кезде ең алдымен науқас қалай тыныс алып жатыр, соны байқаймыз. Екі өкпесінде тынысқа қатысып жатыр ма, соны байқаймыз. Одан кейін өкпенің дірілін, дауыс дірілін анықтау арқылы өкпеде су жиналуы соны анықтауымызға болады. Ең алдымен қол былай көбелек тәрізді қойып, демалуын сұраймыз, демал. Одан кейін бүйіріне қоямыз қолымызды, демал. Демалған тексеріп тұрамыз, одан кейін артына біз жауырын үстіне, жауырын аралыққа, одан кейін жауырын астына қойып, дауыс дірілін сеземіз, ыр деп айту керек сол кезде. Одан кейін перкуссия, салыстырмалы перкуссия жасаған кезде ең алдымен жауырын үстіне, жауырынның өзінен, бірінші қабырғада парастernальды сызықтан 1 см шетке, одан кейін екінші қабырға аралықта ортаңғы бұғана сызығына, одан кейін үшінші қабырға аралықта ортаңғы бұғана сызығынан сәл сыртқа. Осылай салыстырып тексереміз. Алдын тексергенде, одан кейін бүйірін тексерген кезде қолтық ойына бір қолымыз қоямыз. Одан кейін артын тексерген кезде жауырын үстін, жауырын аралық, жауырын асты. Екі жақта салыстырмалы перкуссия жасаймыз. Одан кейін топографиялық перкуссия деген бар. Ол өкпенің көлемінің қай жерде орналасқанын анықтайды. Ең алдымен парастernальды сызық бойынша төмен қарай түсеміз. Ол парастernальды сызық бойынша 5-ші қабырға аралыққа тура келу керек. Одан кейін ортаңғы бұғана сызығы бойынша 6-ші қабырға, алдыңғы қолтық сызығы бойынша 7-ші қабырға, ортаңғы қолтық сызығы бойынша 8-ші қабырға, одан кейін артқы қолтық сызығы бойынша 9-ші, одан кейін жауырын сызығы бойынша 10-ші, одан кейін омыртқа жаны сызығы бойынша 11-ші қабырғаға тура келуі керек. Одан кейін аускультация жасағанда ең алдымен жауырын үстін, одан кейін парастernальды сызық бойынша 1-ші қабырға аралықта екі жақтын тексереміз. Одан кейін ортаңғы қолтық сызығы бойынша 2-ші қабырға аралық, одан кейін ортаңғы қолтық сызығынан сәл 1 см шетке 4-ші қабырға аралықты тексеріп салыстырамыз. Одан кейін бүйір жағынан екі жағынан қойып тексереміз. Одан кейін артына келген кезде жауырын үстін, жауырын ортасын 2 рет, жауырын астын 2 рет тексереміз.